Армысыздар, Астана аптаны қорытындылайды. Біз мына тақырыптарды сараптаймыз. Қазақфильм де тағы былық. 400 миллион теңге ұрланды. Бюджеттен бөлінген ақшаны қылғытып жатқан кімдер? Өткеннен сабақ алмадық. Қыс түскелі біраз өңір жылусыз қалды. Тұрғындар тағы бір сүйін қағып жүр. Бұл қашанғы жалғасады? Дарақылық дендеп алған. Қазақ қоғамы тағы ұятқа қалды. Шетелдік әншінің кешінде сахнаға іш киім лақтырғандардың әрекетін қалай түсінеміз? Сай сүйекті сырғыратар қара суықта жылусыз отырған жұрт бар. Былтыр қыс бойы мұз ұрсанып жатқан Екібастұз халқы биыл да бір сүйін қағып өтеміз бе деп алаңдап отыр. Өйткені осыдан 10 шақты күн бұрын ондағы жылу станцияларының бірінде апат болып, тұрғындар жылудан қағылған еді. Мамандар аз уақытта барлығын қалпына келтірдік деп сендірген, бірақ жылдар бойы ешбір жөндеу көрмеген әлгі құбырлардың бірақ сәтте істен шықпасына ешкім кепілдік бермейді. Риддерде тұратындар да жандары жүбірікке түйіп отыр. Қыс келсе үйінде қымтанып отыруға мәжбір болған олардың мұң мұқтажы билікке әлі де жетпей жатқансында. Жылда көретініміз осы деп зарелеген Бұқара бұл сұмдық қашанғы бұлай жалғасады деп ашуға булыққан. Теміртау мен Степногорскте тұратындар да жылудан қағылдық деп дабыл қаққанда, одан кейін Балқаш жақтан дәл осындай хабар жетті. Тап сол сәтте көкшетаулықтар да алақандарын ысқылап қабат-қабат киім киіп оранып отырған. Елдің орталық бөлігі, шығыс жағы, қала берді солтүстік аймақ сарышына аяздың азабын тартып отыр деп ой түйгелі жатқанда, Ақтауда бір мезетте 26 мыңнан аса пәтер жылудан ажыратылды деген ақпарат алдық. Ондағы құбырлардың бірінде ақау табылып, тұрғындар суық күнде амалдай тұруға мәжбір болған. Энергетика саласы осылайша ақсап тұр. Былтырғы сұмдықтан кейін салаға жауаптылар олқылықтың орнын толтырады деп елсенген. Бірақ сақа сарапшылар ондаған жылдар бойы мүлдем көңіл бөлінбеген жүйені бірақ жылда жаңартып жіберерне сенген жоқ. Олар биыл да жылу құбырларында апат боларын білді және бұл соңғысы емес екенінде жақсы түсінеді. Елдегі жылу электр орталықтары жылу жоқ жүйеге айналды. Өткен жылы ғана Екібастұздағы жағдай жауаптылардың жауапкершілігіне әсер етпеген сыңайлы. Биылда өңір-өңірлерде жылу жүйесі сыр беріп отыр. Мәселен, осы аптаның өзінде Қостанайдағы әуежай шағын ауданында тағы жылу құбыры жарылды. Бұл маңдағы көпқабатты үйлер бұған дейін де жылусыз қалған еді. Қостанайда ауа температурасы 6-9 градусты көрсетіп отыр. Тұрғындар тезірек жылу берілсе дейді. Бізде районда жылуды кеше кешкілік сөндірілді, бірақ бізде үйде пока үй жылы. Жөндеу жұмыстары жүріп жатыр деп естідім. Бір күтеміз. Қала басшысы құбырдың жарылғаны 3-4 күн бұрын белгілі болғанын айтты. Жұмысшылар қолайлы орайын күткен көрінеді. Шағын аудандағы үйлерде жылуы бар, тек жұмыстар жүргізілгенде ғана ажыратылады. Оның өзі 2-3 сағатқа созылады, сосын дереу жылу беріле бастайды деп сендірді қала әкімі. Сондықтан тұрғындар еш алаңдамаса да болады. Жөндеу жұмыстары көп ұзамай аяқталады деді. Сегодня ни одного дома без отопления нет в городе Костанае. Жылусыз қалған үй жоқ. Құбырдың жарылған жері анықталған соң жөндеу жұмыстары 2-3 сағатқа созылуы мүмкін. Осы уақытта жылу болмайды, сосын дереу жылу беріледі. Тұрғындар мұны сезбей де қалуы тиіс. Біз әдейі осындай ауа райын күткенек. Павлодарда да көпқабатты үй тұрғындары жылуға жарымай отыр. Сақылдаған сарайызда пәтерлер тіптен суып кеткен. Жылудан қағылғандардың қатарында Маржан Байтемірева да бар. Ол қатты аяздан үй іші азынап кеткенін айтады. Суықтан немересін балабақшаға апаруға мәжбүр болыпты, өйткені үйден гөрі балабақша әлдеқайда жылы көрінеді. 16 градус қана бізде температура осы үйде. Міне мына комнатаны вообще біз жауып тастадық, ол жақта вообще сып суық. Балдар киінмен жатады, өзіміз ме киінгенімізді осылай жүреміз. Басқа пәтерлерде солай осылай суық. Тұрғын үй инспекциясына 160-тан астам шағым түскен. Құзырлы орган өкілдері пәтерлерге тексеру жүргізді. Нәтижесінде 5 көп қабатты үйде жылу мөлшерінің тым төмен болғанын анықтаған. Бұл үйлер бойынша жылу орталығы тарапынан тиісті шаралар қабылданатын болады. Кейбір үйлерде жылу жүйесі дұрыс емес, сол себепті жылу дұрыс берілмеген. Онымен үйге қызмет көрсету жүйімдер айналысып жатыр. Ал Мәшһүр Жүсіп көшесі 25 мекенжайы бойынша өтініш түскен жоқ. Өтініш болған кезде мониторингтік топпен бірлесіп тексеріс жүргіземіз. Қылышын сүйреп келген қысқа Алматы облысына қарасты Айғаным ауылындағы газ жүйесі де төтеп бере алмады. 100-ден аса тұрғын тоңып отыр. Аяз басталғалы бері анау тамақ жасаймыз, шай жасаймыз проблемасы былай тұрсын, үй жылымай жатыр. Үй мүлдем жылымайды, неше көрпе киіп, бірнеше қабат киім киіп, қыстық киіммен жүр үйді.
балаларымыз. Шағымданбаған жеріміз жоқ. Бірақ ешқандай нәтиже жоқ. Ауыл тұрғындары газ құбырын орнату оңай болмағанын айтып, жеке компанияға шағымданды. Олардың айтуынша, жыл сайын қыс мезгілінде газдың қысымы төмен болады екен. Амалсыздан көмір жағып, тоқпештер пайдаланып отыр. Оған қоса жарықта жиі өшіп, жығылғанға жұдырық болып тұр. Тұрғанымызға бір талай жыл болды, бірақ газды кіргізгенімізге бір айда осы ноябрьдің аяғында кіргізгенбіз. Бір апта ғана жанды. Бар тапқан таянғанымызды күн шалымыз екеміз кредитпе алып, жаңа газды кіргіздік. Бір апта жанды да давление жоқ, өште де қалды. Енді пенсионер адам газ кіргізіп, жылына енді рахатын көреміз деп отқанда қайтадан сол пешмен алысып отырмыз. Газға жекеменшік компания мәселені назарға алып, бір аптада қосымша жылу тарату шкафтарын орнататын жеткізді. Бұған дейін қаржы қарастырылмапты. Бүкіл шығарпыларымыз норма емес, нормадан жоғары тұр қазір. Барлық үйлерге, шеткі үйлерге жетпей жатыр. Шеткі автомобилисті дача ретінде біз кезінде қоспаймыз дегеніміз. Ауыл адамдары шулап, тура жанымызда өтіп тұрған газды біз неге ала алмаймыз деп ол жерге қостық. Енді ол жерге не бару керек, шығырып апаруымыз керек, бір жетті. Сол кезде ғана шешіледі бұл әңгіме. Бұған дейін финансирование болған жоқ, жаңа ғана финансирование болған. Ауылдық округ әкімінің сөзіне сенсек, газ құбырларындағы ақауға елді мекенде құрылыс пен үйлер көбейгені әсер еткен. Әкімдік тарапынан тек рұқсат қағазына қол қою жұмыстары ғана жүргізілетінін жеткізді. Қазір шырпыларын бәрін тексеріп шықты, давленелер енді максимально көтеріп қойды, техниктердің бәрін шақырылды, қазір тағы да максимально көріп шығамыз, қалай болатын. Енді бұл кісілердің үш жылда, екі жылдан артық үш жылдай болып көтерген вопростар. Енді маған бір ай бұрын келді, шындығын айтқанда. Қазіргі таңда енді сол бойынша бірінші рұқсат құжаттарын дайындау бойынша жұмыс атқарамыз. Бұл айтылғандар жылудан қағылған ағайынның бір парасы ғана. Жағдай өзге аймақтарда да мәз емес. Өңірлердегі дірдектеген ағайынның мәселесін депутат Ерлан Сайыров мәжілісте көтерді. Ол ресми статистикаға сәйкес жылу беру нысандары 80%-ға тозған және барлығы дерлік 50 жылдан аса қолданыста. Ал жыл сайын оларды жаңарту жөндеу жұмыстарының нәтижесі 5-7%-ан аспай тұрғанын айтты. Осыған сай жыл басында парламенттегі жоғарғы аудиторлық палата жылумен жабдықтау мәселелеріне қатысты нақты 100-ден аса жағдай бойынша объектив сын айтып, ұсыныстар берген еді. Алайда оған қатысты жауапты атқарылған істі де көрмегенін айтады депутат Ерлан Сайыров. Мәжілісменнің пайымынша жүйелі кемшіліктер шешілмесе, техногендік коллапстың ауылы алыс емес. Өткен жылы жылу саласындағы инфрақұрылымның тозуын азайту мақсатында 160 миллиард қаржы бөлінсе де, шықырлаған аязға төтеп бере алар емеспіз. Биыл осындай жағдайды қайталауға үкіметтің еш қақысы жоқ. Олигархтар протекцияны пайдаланып, өздері пайдаға кенеліп, шығынды мемлекет пен халыққа ысырып тастаудың дәстүрін жалғастыру әрекеттерін қойған жоқ. Осыған балта шабу керек. Ал үкімет энергетика саласындағы мәселелерді жүйелі түрде шешуді көздеп отыр. Қазіргі таңда саланы дамытудың 2023-2029 жылдарға арналған тұжырымдамасы әзірленіпті. Тұжырымдама аясында энергетиканы дамыту жобаларына қатысатын кәсіпорындарға 7% мөлшерлемемен 20 жылдан аспайтын мерзімге жеңілдетілген несие беру көзделген. Бұл жылу орталықтарын жаңғыртуға жақсы мүмкіндік туғызады. Сонымен қатар 2024 жылы жылу энергетикасы туралы заң қабылданады. Ол ұзақ мерзімді жоспарларды жүзеге асыру және орталық пен жергілікті атқарушы органдар мен нарыққа қатысушыларды өзара жүйелеуге жол ашпақ. Қазақстан электроэнергетикасы қауымдастығының мақсаты да сол: тариф саясатын секторға жеңілдетілетін несиелеуді енгізу және саланы реттейтін бірыңғай мемлекеттік жүйені анықтап алу. Осылайша үкімет жағдайды жақсартамыз деп отыр. Әзірге бұл жоспар ғана, ал жылудан қағылған ағайынның бар амалы әліптің артын бағу ғана болып тұр. Бекболат Сатуов, сараптаймыз. Биылғы қыс жайлы болады деп топшылай алмаймыз. Синоптиктердің болжамы осыған саяды. Олар осыдан 20 жыл бұрын тіркелген күн райына тап боларымызды болжап отыр. Долы дауыл тұрып, төңіректі түгел шайқай қоймас, бірақ кейбір өңірде желдің жылдамдығы секундына 28 метрге дейін жетпек. Бұрқасын болады, ақ түтек боран соғады. Әйтеуір көңілге медеу болары, бет шымшытар аяз тіркеле қоймас дегенді айтып отыр. Иә, қар қалың түсет, жылдағыдан көп мөлшерде омбылатып жүреміз, бірақ үсік шалатындай суықты сезбеуіміз мүмкін. Байқасақ, ауа райы қазір бірте-бірте өзгеріп жатыр. Жылына бастағандай әсер қалдырады. Күз кезінде айттық қой, әдетте ақ оранып жататын Астана қараша кезінде қар көрген жоқ. Біраз бұған таңырқап қарағанды, ал жел 90 жеткенде екпіні еш шидірмайтындай болғанын елорда жұрты жақсы біледі.
Ғалымдар, ғаламдық жылыну дегенді айтып, дабыл қаққалы 10 жылға таяды. Бәлкім одан да ерте кезде айтыла бастаған шығар. Әйтеуір жаған жұрты көз тігетін жиындарда экология, климат жағдайы күн тәртібінен түспейтін болды. Бұл қазір шынында әлем елдерін алаңдататын тақырып болып тұр. Жахандық жылыну климаттың өзгеруі 21-ші ғасырдың басты мәселесіне айналды. Ғалымдардың айтуынша, соңғы 170 жылда жер шарының температурасы 1 градус Цельсиге көтерілген. Бұл бүкіл әлем үшін дабыл қағарлық жағдай. Жақындағына Дубайда Біріккен ұлттар ұйымының климаттың өзгеруі жөніндегі конференция саясында дүниежүзілік климат саммиті өткен болатын. Бүкіл әлем көз тіккен жиын барысында президент Қасым-Жомарт Тоқаев климатқа қатысты өткір мәселелерді көтерді. Климат жөніндегі төтенше жағдай жаһандық дағдарыс. Оған бүкіл әлем болып төтеп беру қажет. Бәріміз жер шарын сақтауға және баршаға ортақ орнықты даму мақсаттарын қамтамасыз етуге жауаптымыз. Қазақстан ұжымдық іс-әрекет пен ынтымақтастықтың арқасында ғана климаттық дағдарыс проблемасын шеше алатынымызға кәміл сенеді. Климаттың өзгеруі Қазақстанда да айналып өтпет. 1976 жылдан 2021 жылға дейін дүниежүзіндегі температураның көтерілу үрдісі әрбір 10 жылдықта 0,18 градус Цельсиді құраса, Қазақстанда бұл көрсеткіш 0,32 градус Цельсий. Синоптиктер елімізде биылғы қыс 2001-2002 жылғы қыстың сценарийі бойынша өтеді деп болжайды. Яғни жылы және жауын шашын мөлшері нормаға жақын немесе одан да көп. Биылғы қыста Қазақстан аумағы бойынша температуралық фон негізінен климаттық нормадан 1-2 градус жоғары болады деп күтілген еді. Алдағы айда Түркістан облысындағы таулы аймақтар қалың қардың құрсауында қалмақ. Мұнда қар салыстырмалы түрде ең көп мөлшерде, яғни 60-80 миллиметрге дейін жауады дейді қазгидромет өкілдері. Ал мемлекетіміздің солтүстік өңірінде сондай-ақ Ақтөбе, Ақмола, Қарағанды облыстарында орташа есеппен 9-14 күнге созылатын боран күтіледі. При вторжении арктического воздуха температура... Қаңтарда арктикалық ауа енген кезде ауа температурасы түнде минус 43, ал оңтүстік аймақтарда минус 30 градусқа дейін төмендеуі мүмкін. Қаңтардағы жауын шашын мен қар мөлшері ел бойынша біркелкі емес. Желтоқсандағыдан сәл аз түседі. Қазақстанның басым бөлігінде жауын шашын мен қар мөлшері 10-нан 20 миллиметрге дейін жауады. Ал шөлейттер мен Зайсан ойпатында 6-10 миллиметрді құрайды. Ғаламдық жылыну процесі Қазақстанда өкінішке қарай қарқынды жүріп жатыр. Бұған біздің географиялық орналасуымызда әсер ететін көрінеді. Өйткені Қазақстанның теңізге шығатын жолы жоқ. Мамандар еліміздің батысында ауа райының жылынуы ерекше байқалатынын айтады. Климаттың өзгеруіне парниктік газдар елеулі ықпалын тигізеді, яғни көмір түтіндері, ауыл шаруашылығы, түрлі өндіріс қалдықтары сынды газдар атмосфераның ең жоғарғы қабатына жинақталып, ең кемі 100 жылдай өмір сүреді. Климаттың өзгеруіне байланысты бірінші табиғи факторлар өтеді, ол астрономиялық факторлар, күннің белсенділігі, жердің айналымы, көп жағдайда біз айтамыз, жердің айналымында бізде оның жылдамдығы да әрқашанда өзгеру мүмкін. Да? Но қазіргі таңда неге тез өзгеріп жатыр дейді, ол парниктің газдардың әсері. Парниктік газдар бізде температураның өсуіне алып келеді. Температура көбейген сайын мұздықтарда ерит, ал мұздықтарда метан бар. Мұз ерігенде метанды ауаға лақтырат, нәтижесінде парникті эффект күшейе түседі. Температураның өсуі құрғақшылық пен су тасқыны сияқты экстремалды метеорологиялық құбылыстардың артуына алып келеді. Көпшілік өзендерде су деңгейінің өсу фазасы тіркелуде, мұздықтардың белгілі бір қабатының жаңа еруі салдарынан. Ал енді жауын шашынға тоқталатын болсақ, оның жүрісі жалпы Қазақстан бойынша белгілі бір үрдіс байқалмайды. Температураның өсуі, яғни оның таулы өзендерде мұздықтардың еруінен көрініс тапса, ал жазықтықтағы өзендерде көбінесе құрғақшылық, яғни судың азаюы процесі жүріп жатыр. Мұздықтар толық еріп кеткен жағдайда су азайып кетуі мүмкін. Жер бетінде климаттың өзгеруі күллі адамзатқа, жануарлар әлеміне, экологиялық жүйе, ел экономикасы мен әл-ауқатына әсер етпей қоймайтыны белгілі. Әдетте Қытай, Жапония, Оңтүстік Корея тұрғындарының үнемі бетперде медициналық маска тағып жүретінін жиі көреміз. Жақында бұл үрдіс алматылықтар арасында да таралып жатса таңғалмаңыз, өйткені еліміздегі ірі мегаполистің экологиялық жағдайы мүшкіл. Түтін тұмшалаған алып шаһардың көрінісі мынау. Бүгінде мұндағы ауаның ластану индексі минус 7-ге жетті. Былтыр Алматы қаласында барлық шығарындылардағы зиянды заттардың жалпы болжамды көлемі жылына 127 мың тоннаны құрады. Оның ішінде 55% көліктерден, 36% стационарлық көздерден, 9% жеке сектордан бөлінді. Бұдан бөлек, биыл Алматыда 598 мың автокөлік тіркелген, күн сайын қалаға кіріп шығатын 400 мыңға дейін көлік тағы бар. Алматыда тұрақты шығындардың көздері қоршаған ортаны кері әсерін тигізуде.
олар 12-16 мунча техникалық қызмет көрсету станциялары, көпхана және жеке тұрғыны үйлері қатты отын, яғни көмір немесе ағаш отын пайдаланылады. Екінші жылу электр орталығы газға көшірілумен жаңғырту жұмыстары басталып, 2026 жылы аяқталуы жоспарлануда. Қайтсе де жаһандық жылынуға толығымен тосқауыл болу мүмкін емес, сондықтан климаттың өзгеруіне бейімделуді қолға алу керек дейді мамандар. 2021 жылы қабылданған экологиялық кодексте осы мәселеге арналған арнайы бөлім де бар. Онда климаттық бейімделу үшін 4 сектор анықталды. Ол су, орман, ауыл шаруашылығы және азаматтық қорғау. Қазақстанда 353 миллион тонна CO2 көміртегіні біз ауаға шығарып отыр екенбіз. Соның ішінде 180 миллион тоннасы өндіріс орындары. Біз күн, жел, су энергиясын пайдалануымыз керек. Оларда көміртектік бейтараптық бар. Көміртекті ауаға бөлінген кім жұтады? Ағаштар, өсімдіктер, және көл, теңіз, мұхит жұтады. Ал енді біз енді су онсыз да азайып атыр, біз суды көбейте алмаймыз, сондықтан біз ағаш отырғыза аламыз. Қазақстан 2016 жылы климат жөніндегі Париж келісіміне ТМД елдері арасынан алғашқы болып қол қойды. Нәтижесінде 2030 жылға дейін парниктік газдардың шығарындыларын 15%-ке қысқартуға міндеттеме алды. Сонымен қатар, биыл 2060 жылға қарай көміртектік бейтараптыққа қол жеткізу стратегиясы қабылданды. Біздің елімізде 2013 жылдан бері 10 жыл ішінде парниктік газдар шығарындыларға квота саудалау жүйесі іске асырылып келеді. Бұл бойынша кәсіпорындар өздерінің өндірістерін жасылдандыру, модернизациялау арқылы шығарындыларын қысқартып, одан түскен азайған шығарындыларды басқа кәсіпорындарға сату арқылы декарбонизациялау мақсаттарына өз септіктерін тигізеді. Бүгіннің өзінде Қазақстан 10.3%-ға парниктік газдардың шығарындыларын 90-шы жылдың деңгейімен салыстырған кезде парниктік газдар шығарындылары азайды деп айтуға болады. Климаттың өзгеруі жедел шешім талап ететін проблема. Бұған әлемдік қауымдастық бірлесіп төтеп беру қажет. Айта кету керек, Біріккен ұлттар ұйымы аясында 2026 жылы өңірлік климаттық саммит Қазақстанда өтеді. Бұл Орталық Азиядағы климатты қорғау жөніндегі іс-қимылдарға тың серпін бермек. Мөлдір Жақан, Дәрібек Бақытбек, Қанат Кигізбаев, Сарап Таймс, Алматыдан. Қазақстанда агробанк құрылу керек. Шаруалар бұл мәселені тағы да көтерді. Мәжіліс депутаттары да қозғай бастады. Осыған дейін үзілді-кесілді бас тартып келген ауыл шаруашылығы министрлігі ақыры бұл бастаманы қолдауға дайын екендерін жеткізді. Бірақ өзге өкілетті органдар асығатын емес. Олар агробанк құрылған күннің өзінде шаруалардың ісі өрге домалайды дегенге күмәнмен қарап отыр. Қазір мал бағып, егіс егіп, жер жыртып жүрген адамдарға кредит алу оңай емес. Банктер несиенің денін құрылыс саласында саудада жүрген кәсіпкерлерге береді. Ал ауыл шаруашылығын менсінбейді. Қаржы институттарына жүгіну үшін шаруа 35 құжат жинау керек екен. Шалғайда тұратындар әлгі құжаттарды қайдан алу керектігін де білмейді. Иә, бізде аграрлық несие корпорациясы, Қазагро қаржы сынды квазимемлекеттік компаниялар бар. Олар осы салада жүрген адамдарға қаржылай қолдау көрсетумен айналысады, бірақ елдегі шаруалардың барлығын қамти алмайды. Бөлініп жатқан ақша мардымсыз. Фермерлердің қазіргі қажеттілігі кем дегенде 2 триллион теңге. Ауыл шаруашылығы саласы ілгерілесін десек, орта есеппен 5 триллион теңге бөліну керек. Ал қазір шаруаларға беріліп жатқан ақшаның көлемі оның 1/10 бөлігіне де жетпейді. Белгілі бір мәселен талқыға түскенде жан-жағымызға қарайтынымыз бар ғой. Байқасақ, көрші елдердің көбінде фермерлерді қаржыландыратын бөлек банктер бар екен. Мәселен, Ресейде Россельхозбанк, Өзбекстанда Агробанк, Қытайда да тап осындай қаржы институты құрылған. Бізге сүт өнімдерін үзбей жеткізіп жатқан Беларусь мемлекетінде де Агробанк жұмыс істейді. Шаруалар биыл егіндерін толық жинай алмай шығынға батты. Ақтөбелік қожалықтар талаптарын айтып, бейбіт митингіге шығуға мәжбүр болғандарын айтады. Дәнді дақыл егіп, төрт түлік өсірумен айналысатын олар субсидия алудың машақаты, дизель отынының қымбаттауы, өнімді өткізудің қиындықтары сияқты түрлі мәселелер бар екенін айтады. Өткен аптада Ақтөбе қалалық мәдениет үйіне 200-ге жуық шаруа жиналды. Түйінді тарқамаған түйткілдердің кесірінен биыл шығынға батып, егінді уақытылы жинай алмағандарын айтады. Егін егіп албағатын аймақтағы шаруалар биыл осымен екінші рет бейбіт митингке шыққан. Мемлекет біздерге шаруаларға пайыздық мөлшерден 200 миллионнан астам ақша бере жатыр. Соның кесірінен біздер шаруалар өз тарапымызға міндетті орындасақ, мемлекет өз тарапынан орындаған жоқ. Қазір бізге сол үшін пеня штраф жүріп жатыр. Және де біздің кредит тарихымыз бұзылып жатыр.
ол мемлекет уақытылы ақшамызды төлемеген кезінен шаруалардың қазір кредиттік тарихы бұзылады. Қарызға белшеден баттық деген шаруа қожалықтың иелері жыл сайын шарықтайтын жанар жағармайдың бағасына да наразы. Сонда яқы егін науқанында жиналған аз-маз дәнді дақылымызда қоймада өтпей тұр дейді. Айтуларынша өнімді сатып алатын өндіріс орындар жоқ. Бізде де Ақтөбе облысы шаруаларында бейбітшілік митингке шыққанда талаптардың бірі осы агробанк құру болды. Себебі мына қазіргі таңда біздер мына шаруалар агронесие корпорациясының жұмыс істеуі өте қиындау болып кетті. Көптеген заңбұзушылықтар бар. Егер мысалы агробанк болса, ақшаны мақсатсыз жұмсау болмасы, себебі агронесие корпорациясы өзінде шот жоқ. Ол тек мониторингтен кейін, 6 айдан кейін, 7 айдан кейін көре алады. Ол мақсатты жұмсалды ма, мақсатсыз жұмсалды ма. А банк болса, ол сразу мақсатсыз жұмсалып отырған кезде ол шектеу қояды. Және де депозиттер жағдайларын, сосын біздер несие алғанда анықтамалар жинаймыз, анықтама аламыз банктен, оның бәрі ақылы қызмет, соның бәрі бізге жеңілдеу болатын еді. Жауаптылар төрт түлік өсірумен айналысатын шаруаларға жыл сайын мемлекеттен қолдау көрсетілетінін жеткізді. Облыстық ауыл шаруашылығы және жер қатынастары басқармасының мәліметінше, биыл саланы қолдауға 14,5 миллиард теңге қаражат бөлінген. Оның ішінде мал шаруашылығы 6 миллиард, өсімдік шаруашылығы 1,5 миллиард, ауыл шаруашылығы өнімдерін қайта өңдеуге 353 миллион, қаржылық құралдарға 5,2 миллиард, басқа да бағыттарға 1,4 миллиард теңге бөлінген. Былтыр вообще жалпы мал шаруашылығына 15 миллиард тан астам ақша қаржы бөлінген. Биыл жыл басында бізде мал шаруашылығы үшін 6 миллиард теңге ақша бөлінді. Мал азығына ақша қарастырылмады. Бірақ жаңа облыс әкімінің келуіне байланысты ол кісі бюджеттен 2 миллиард 900 миллиондай ақша тауып, мал шаруашылығы айналатын шаруа қожалықтарына бөлуге ұйғарды. Шаруалар ауыл шаруашылығына арналған аграрлық банк ашуды ұзақ жылдан бері сұрап келеді. Бұл қаржы ұйымы қағазбастылықтан арылуға мүмкіндік береді дейді көпшілік. Банк дұрыс құрылып басқарылса, ауыл шаруашылығы секторына қаржылай қолдау көрсету арқылы фермерлерге зор пайда әкелуі мүмкін. Себебі ол салаға арналған несиелерді, субсидияларды және гранттарды ұсыну арқылы фермерлерге қажетті қаржылық қолдау көрсете алады дейді мамандар. Идея создания агробанка. Агробанктың құрылуы ауыл шаруашылығын дамытуға жол ашты. Бұл сала белгілі бір деңгейде дамып келе жатқандықтан нақты несиелендіру жолдары болу керек. Қазір екінші деңгейлі банктер кепіл ретінде шаруашылықтың жерлерін алмайды. Сондықтан шаруаларға ары қарай қожалықтарын жүргізу үшін қаржылай көмек көрсететін жолдарды қарау керек. Тұқым алса да, техника немесе мал сатып алса да, қазіргі таңда ол тек агробанк. Шындығында дағдарыс дауылы сейілмей тұрған жаһандық алмағайып заманда азық түлік қауіпсіздігі кез келген мемлекеттің күн тәртібінен түспейтін бірден бір мәселе. Ал жаһандық жағдай ушыққан сайын одан ұтатын оңтайлы тұс Қазақстан үшін аграрлық сала болуы әбден ықтимал. Бұған ең алдымен еліміздің аграрлық бағытқа бейімділігі, ауыл шаруашылығы тауарларын өсіруге байтақ һәм қолайлы аймақтардың басқа мен салыстырғанда молырақ болуы да өз септігін тигізбей қоймасы анық. Осы орайда мәжіліс депутаты агробанктың ауыл шаруашылығына керек екен және оның тиімді болатынын айтты. Агробанк енді ол өте шаруаларға егер де ашылатын болса үлкен көмек береді деп ойлаймын. Өзім бұл мәселені қолдаймын. Өйткені әріптестерімізде өткенде пленарный отырыста жанды көтерді. Бұл мәселе бойынша айтылды. Мен бұған өзім қолдаймын. Ауыл шаруашылығы министрлігі басқа да мемлекеттік органдар мен мүдделі тараптар қолдау тапса, мәселені іс жүзінде жүзеге асыруға дайын. Шаруалар республикалық бюджеттен қаржы бөлінсе, мерзімі өтіп кеткен және несие тарихы нашарлап бара жатқан пайыздық мөлшерлеме бойынша субсидия төленсе дейді. Саладағы қазіргі жағдай көңіл көншітпегендіктен қарапайым ауыл тұрғындарына қолдау ауадай қажет дейді мәжіліс депутаты. Бұл мәселе біздің қоғамда көтеріліп жүргеніне, мемлекеттің деңгейінде көтеріліп жүргеніне бір соңғы 7-8 жыл болды деп ойлаймын. Қазіргі жағдайда ауыл шаруашылығының қазіргі мүшкіл халі жағдайында бұл банк міндетті түрде керек және бұны ашылуы тиіс деп есептеймін. Бұл үкіметтің құзыретіндегі шаруа ғой негізгі. Мен ойлаймын, егер де осы келесі сессиядан бастап парламентте бұл мәселе тағы да қайталанатын болса, бұл мақсат осы келер жылдың аяғына дейін
жүзеге асуы тиіс, себебі ауыл шаруашылығын қаржыландыру мәселесінде көптеген түйткілді жағдайлар көп. Шаруаларға биыл үкімет резервтен өсімдік және мал шаруашылығына 30 миллиард бөлген. Ал күні кеше атқарушы билік өндірістік корпорация арқылы отандық ауыл шаруашылығы товар өндірушілерінен астықты тікелей сатып алуға 31 миллиард теңгеден астам қаржы бөлді. Бұдан бөлек инвестициялық субсидия мен пайыздық мөлшерлемені субсидиялауға 30 миллиард теңге бөлу мәселесі қарастырылып жатыр. Ақбота Базарбай, Олег Федоров, Сарап Таймс. Қоғамда қыз-келіншектердің мәселесі қаға жоқалмау керек. Әсіресе тұрмыста зорлы-зомбылық көріп жатқан, қысымға ұшыраған әйелдердің проблемасы ашық айтылуға тиіс. Әйтпесе жауырды жаба тоққанмен жараның беті жазылмайтынын жақсы білеміз. Аманат партиясы жанынан әйелдер қанаты құрылған, белсенді қыз-келіншектердің басын қосқан ұйым әйелдердің құқығы, қоғамдағы рөлі, гендерлік теңдік, отбасы құндылығы сынды маңызды мәселелерді негізге ала отырып, қордаланып келген проблемаларды шешуге бекінген. Олар енді бас шарылса бөрік ішінде деген принциптен айнып, жасырып қалуға келмейтін озбыр әрекеттерге қарсы тұрмақ. Құр сөзбен емес, нақты істермен әрекет етуге кіріскен жай жапсарын студия мейманынан білеміз. Бізге Аманат партиясының хатшысы Шолпан Каринова келді. Шолпан ханым, студиямызға қош келдіңіз. Әуелі уақыт тауып сұхбат беруге келіскеніңізге рахмет. Мына Аманат партиясы жанынан әйелдер қанаты құрылған білеміз. Осыдан 10 шақты күн бұрын алғашқы отырысында өткізіп үлгердіңіздер. Елдегі іскер әйелдердің, белсенді әйелдердің басын қосатын ұйым. Ең әуелі қандай шаруаны ширатқалы жатыр? Соған тоқталсақ. Рахмет. Біріншіден сөзімді елдегі болып жатқан үлкен трансформация мәселесінен бастағым келеді. Өйткені ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев үлкен ауқымды бетбұрысқа бағытталған саяси, экономикалық, әлеуметтік реформаларды ұсынған болатын. Қазіргі күні елімізде осы реформалар іске асып келе жатыр. Сондықтан мына енгізілген жүйелердің ішінде саяси көппартиялық жүйесін енгізу басталды. Бұл біздің партияға, әрине, Аманат партиясына тікелей қатысты мәселе. Одан кейін мына әкімдерді тағайындау кезінде сайлау арқылы өткізу, аудан әкімдерін, округтардың әкімдерін тағайындау да сайлау арқылы өткізіліп жатыр. Одан кейін тағы бір ауқымды мәселелер бұл мына жүйелердің өзгеруі. Соның барлығының өзгерістерінің тұсында әрине де Аманат партиясы үлкен көпшіліктің партиясы ретінде, басты партия ретінде әрине де трансформацияға ұшырауы да, трансформациялануы да бұл осы үрдістің жалғасы дер едім. Сондықтан біздің партияда трансформациялаудың үстінде. Осы партиямыздың ішіндегі әйелдер қанатын құрудың өзі де трансформацияның бір басым бағыттарының бірі екендігін айтқым келеді. Өйткені қоғамда әйелдердің мәселесін көтеру немен байланысты деген сұрақ бар. Жалпы қазақстандық қоғамда, саясатта әйелдердің қанатын дамытудың негізгі институционалдық жүйесі де және оның саяси заңдық тұрғысы да бар. Өйткені еліміз көптеген халықаралық құжаттарды, конвенцияны, декларацияларды ратификациялаған. Оның ішінде жаңағы әйелдерге қатысты дискриминация мәселелері, зорлық-зомбылық мәселелеріне қатысты, одан кейін мынау мақсатты даму мақсаттарына тоқтайтын болсақ, тұрақты даму мақсаттарына тоқтасақ, ол жерде де 5-ші бағыт ретінде әйелдердің мәселесінің тиісті көрсеткіштері бар. Міне осылардың барлығы бұл тарихи үрдістер деп айтар едім. Ал енді қазіргі күні мына қоғамда белең алған соңғы кездегі зорлық-зомбылық мәселесі, отбасылық агрессорлардың пайда болуы және де әйелдердің көп жағдайларда осы агрессорларға қатысты өзінің отбасында зорлықты көре отырып, мына ішкі істер министрлігінің статистикалық сандарына келетін болсам, 70-90% әйелдер өздерінің отбасындағы жағдайлар туралы ешқайда полицияға да хабарламайды екен, басқа органдарға да хабарламай, оны шыдап жүретін мәселелер бар екен. Ал енді бұның өзі біздің қазақстандық қоғамға үлкен бір өзінің кері әсерін тигізеді, өйткені осындай отбасында жүрген ұл баланың жағдайы қалай болады? Ертең ол өзінің отбасында болашақта осы әкесінің моделін қайталамасқа қандай кепіл бар? Ал енді сол отбасында тәрбиеленіп жатқан қыз баланың жағдайы қалай болады? Ол алдағы уақытта өзінің тұрмыс құрған жағдайында ер адамның моделі осындай деп қалыптаса ма? Ол үлкен ауыртпашылық, үлкен психологиялық күйзеліс. Ал енді ол жерде мен әйелдің өзін айтпай отырмын. Бұл қандай күйзеліске ұшырайды? Сондықтан біз осы Аманат партиясының үлкен саяси партия ретінде
әйелдер қанатын құрған кезде, мына біздің қоғамымызға жалпы үлкен идеологиялық тақырыпты енгіздік. Бұл біздің қазақстандық қоғам әйелге мына зорлық көрсетуге қарсы тұрады. Біз оған өзіміздің күшіміздің бар екендігімізді көрсетіп отырмыз. Негізгі партия ретінде біз оны айтып отырмыз. Біз бұндайға жол бермейміз деген идеологияны кірістіріп отырмыз. Міне, осылардың барлығы бұл қоғамның сұранысы деп айтатын едім. Бүгінгі күннің адамдардың да қоғамның да жалпы сұранысы екендігін де айтқым келеді. Енді ақпарат кемшін деп айта алмаймыз. Сәлгенде өзіңіз де тілге тиек еттіңіз ғой. Біз мына гендерлік теңдік, әйелдер құқығы тақырыбын көп көтереміз дей тұрғанмен, отбасында, тұрмыста зорлық-зомбылық көбейіп кеткені қажет десеңіз, мынау күйеуінің қолынан қаза тауып жатқан қыз-келіншектердің мәселесі бар, иә. Әйелдер қанаты осы сұмдыққа тоқтау сала алады деп ойлайсыз ба? Және де тұрмыста қысым көрген қыз-келіншектер сіздерге жүгіне ала ма? Арнайы бір жедел желі қосылды ма? Әрине, біздің партия бұл үрдіске әрине қарсы төтеп бере алады. Өйткені оған мынандай деректерді айта кеткім келеді. Партиямыздың жалпы, партиямыздың мүшелеріне тоқтайтын болсақ, оның 66.3% әйел азаматтар. Ал енді мына партия жүйесіндегі басқарушыларға келетін болсақ, оның 27%-ден артығы бүгінгі күні әйел азаматтарды құрайды. Сондықтан партиямыздың ішінде әйелдердің жалпы басшылығы да санында басым. Сонымен қатар саяси кеңеске тоқтайтын болсақ, ол жерде 32% біздің әйелдер құрап отыр. Бұның өзі әйелдер бүгінгі күні саяси да, экономикалық жағдайымен да ерлермен теңдесіп жұмыс жасауға өздерінің потенциалын, ұстанымын көрсетуге дайын екендігін де айтқым келеді. Әрине төтеп бере аламыз. Өйткені біздің әйелдер қанаты елімізде президенттің қасында ұлттық комиссия құрылған әйелдер мәселесіне қатысты. Осы комиссиямен де барлық жұмысымызды, жоспарларымызды нақтылап белгілеп алдық. Біз бір бағытта жұмыс жасайтын боламыз. Ал енді осыған дейінгі аралықта қандай жұмыстар жасалды дейтін болсақ, елімізде 22 000-нан аса жалпы қоғамдық емес ұйымдар бар. Солардың 500-ге жуығы осы уақытқа дейін әйелдердің мәселесімен әртүрлі деңгейде айналысып келген екен. Ал енді біздің Аманат партиясының әйелдер қанатының қандай айырмашылығы болады, қандай артықшылығы болады деген мәселеге тоқтағым келеді. Міне, бұл жерде біздің күшіміз көп екендігін айтқым келеді. Өйткені мына Аманат партиясының фракциясында мәжілісте басым көпшілігі осы Аманат партиясы. Сондықтан біздің негізгі күшіміз бұл саяси күш. Бұл парламенттегі біздің басымдығымыз және көпшілігіміз. Бұл бізге не береді? Біріншіден, депутаттарымыз, Аманат фракциясының атынан тағайындалған депутаттар біздің осы мәселені алғы шепте көрсететін болады. Осы жақында Аманат партиясының депутаты Үнзила Шапақ жалпы мына гендерлік мәселеге байланысты біздің заңдардағы барлық мемлекеттік органдардың қабылдайтын нормативтік құқықтық актілеріндегі гендерлік талаптардың орындалмай жатқандығын сөзге тиек етіп өзінің депутаттық сауалын үкіметке жолдады. Бұл біздің бірінші қадамымыз. Тап қазір осы жақын арада да депутаттық сауалдар дайындалып жатыр. Өйткені біздің мына әйелдер қанатының ішінде Аманат партиясының атынан сайланған 11 депутат әйел адам өздерінің осы тиісті бағыт стратегиясын қазір анықтап алды. Осының ішінде мен біздің әйелдер қанатының ішінде басым бағыттар ретінде 10 бағыттың қабылданғандығын айтқым келеді. Бүгінгі күні мына тұжырымдамалық құжат бізде қабылданды. Партиямыздың саяси бюросында шешім шығарылды. Сөйтіп біз негізгі айналысатын 10 бағыттардың бірі осы әйелдердің саяси көшбасшылығы. Көшбасшылыққа тоқтайтын болсақ, біздің осы депутат әйелдер бірінші кезекте әрине де мына жергілікті өңірлердегі облыстық мәслихаттардағы облыстық депутаттармен, аудандық деңгейдегі депутаттармен тікелей байланыста болып, сол жергілікті әр жерде көтеріліп жатқан мәселелерді тікелей бір көзден көріп, оны жедел қарап және жедел оған реакция беруге дайын екендігін айтқым келеді. Ол жерде депутаттық сауал да болуы мүмкін. Одан кейін әрине де тиісті мына заңдарға өзгерістер қажет болса, тиісті салыстырмалы кестелерді әзірлеп, оған тиісті эксперттік пікірлер қалыптастыру осы біздің партияның алаңында, осы біздің кеңестердің төңірегінде, біздің республикалық қоғамдық қабылдау жүйесіне келіп жатқан көп өтініштер соның арқасында осы тиісті эксперттік алаңда біз ұстанымдарды қалыптастыратын үлкен күшіміз және орталығымыз бар екендігін жеткізгім келеді. Яғни түсінгенім, жай айтыла салмайды, заң жүзінде қажет болатын болса бекітіп, іс жүзінде жүзеге асыруға мүмкіндік бар дейсіз ғой. Түсінікті. Басшылықта жүрген қыз келіншектерге тоқталсақ, біздің қоғамда мен қателесуім мүмкін, бірақ әлі де әйел адам бір сат төмен тұрады деген бір сана сақталып қалған сияқты. Сол себепті басшылықта жүрген қыз келіншектерге қырын қарау әлі де басым сияқты. Сол үрдіс, сол психология дейміз бе, әлі де сақталған ба қоғамда? Иә, дұрыс айтып отырсыз. Бұл бойынша міне бізде де аналитика бар. Шын мәнісінде әлі күнге дейін әйелге де, әрине әйел әдемі зат.
жарат, әйел көркем, сонтан әр қызметтің басында жүрген әйел адам барлық жұмысты жарастырады, жақсартады. Бұл мен ешқайбір ер адамдар әлене де санаспайды, шын мәнісін деді. Бірақ әйелге бүгінгі осы әдемі көркем деп қарамай, әйелді профессионал деп қарау, әйелді кәсіби маман деп қарау өзіңіз айтқандай төмендеу болып отыр. Сонтан біз бұны мен де алдағы уақытта жұмыс істейтін боламыз. Ал енді мына тағы да бір статистикаға сүйенсем, жалпы мемлекеттік қызметті алатын болсақ, ол жерде бүгінгіні 55% бүгінгіні әйел азаматтар мемлекеттік қызметте. Ал енді басшылық деңгейге келетін болсақ, бұл жерде әрине өкінішті жағдайлар бар. Мысалы, бүгінгі тағайындалған 21 министрдің тек үшеуі ғана әйел адам. Бұл қарап отырсақ 14% ғана құрайды. Енді бұл жеткілікті ме? Жақында ғана елімізде халқымыздың саны 20 миллионға жетіп, ел президенті осы туралы құттықтауын жолдап, барлығымыз марқайып қуандық. Шын мәнісінде де халқымыздың саны өсіп жатқаны керемет. Оның ішіндегі 50%-дан артығы басымырақ әрине әйел адамдар, біздің қазақстандық тұрғындардың халықтың. Сөйте тұра келе, енді осы 14% басшылықта енді министрліктің деңгейде болу қаншалықты дұрыс? Оның да саны көбею керек шығар деп есептейміз. Біздің әйел қанаты, әдер қанаты осындай ұсыныспен де айналысатын болады. Ал енді облыстық деңгейдегі әкімдерге тоқтайтын болсақ, бүгінгі күні енді ешбір әйел адам облыс әкім болған жоқ бүгінгі күні қолданыста, мына қазіргі күні. Аудандардың деңгейінде бар. Міне осы мәселені де қарау керек. Өйткені әйел адам шын мәнісінде де көп зерттеулер бар, оның ішінде халықаралық зерттеулер де бар. Біздің өзіміздің қазақстандық ғылымдағы әйелдердің де зерттеуі бар. Жалпы әйел адам әр мәселеге өте түбегейлі, өте тиянақты қарайды. Және де әйел адам болған жерде коррупцияның да саны аз деген де мәліметтер бар біздің ғылымдағы шағын зерттеулердің төңірегінде. Сондықтан біз осындай үрдіске, тазалыққа, адалдыққа бару керек дейтін болсақ, әйел адамдардың осы саяси істерде, басқару істерінде көбеюі өте қажет, өте қажетті үрдіс екенін айтқым келеді. Әңгімемізге тұздық болсын. Қазір қай салада әйелдердің үлесі басым? Әрине, әйелдердің басым саласы бұл әлеуметтік сала. Біз осындай бір салыстырмалы жұмысты қарап өзіміз үшін аналитика жасап көрдік. Жалпы әлемде дамушы дамыған елдерде әйелдердің әр мәселеге қатысын қарайтын үш көрсеткіш бар. Бұл әлеуметтік жүйе салаға қатысы, экономикалық салаға қатысы және саяси салаға қатысы. Осы саяси экономикалық жағында біздің әйелдердің үлесі қазақстандық үрдісте, қазақстандық қоғамда төменірек. Ал әлеуметтік салада әрине басымырақ. Міне өзім кеше ғана білім саласында жұмыс істедім. Ұзақ уақыт 18 жыл мемлекеттік қызметте, оның соңғы 4 жылында үлкен саяси бірінші вице-министр қызметін атқардым. Сол кездегі менің енді араласқан адамдарымда жалпы білім саласындағы мамандардың басым көпшілігі бұл әйел адамдар. Осындай мәселені біз мына денсаулық сақтау жүйесінен де қатысты айта аламыз. Әлеуметтік еңбекпен қамту жағын алатын болсақ, бұл жерде де әйелдердің басым көпшілігі әйелдер жұмыс істейді. Бірақ әлі күнге дейін бүгінгі күні мына ер адам мен әйел адамның еңбекақысына тоқтайтын болсақ, бұл да статистикалық деректер. Оның ішінде әйелдің еңбекақысы 21.7%-ға төмен екендігін көрсетіп отыр. Сонда әйелдер өзінің басым күшін көп еңбегін салып отырса да, әлгіндей еңбекақысының теңсіздігі бар. Бұл неге орын алған? Өйткені әйелдер көп жағдайда жаңағы басшылықта емес, көп жағдайда қаржы көп төленетін, еңбекақысы көп төленетін қызметтерде емес, төмен деңгейде болғандықтан олардың еңбекақысы да осындай айырмашылықты көрсетіп отыр. Міне бұл да айналысатын мәселелердің бірі. Бірақ мына ПРАО-ның осы бір отырыстарында соңғы зерттеулерге тоқталды. Сол кезде мына әйел адамдар жалпы отбасының ішінде қарайтын болсақ, өзінің еңбекақысының 90%-ға жуығын семьясының игілігіне жұмсайды екен. Ал енді ер адамдарға тоқтайтын болса, бұл көрсеткіш олай емес екен. Ер адам өзінің қара басына қажетті дүниеге де қаражатын көп жұмсайтындығын осы зерттеулер көрсетіп отыр. Сондықтан әйелдің отбасындағы рөлі, отбасындағы табыс табудың көзі ретінде де өзінің әлі күнге дейін тиісті орнын ала алмай отырғандығын көрсетуге болады. Сонымен қатар әйел адамға отбасының ішінде мысалға мына төленбейтін жұмыс деп айтуға болатын шығар, немесе үшінші ауысымдағы жұмыс деп айтатын да жағдайлар бар. Әйел адам өзінің қоғамдағы еңбек орнындағы жұмысын атқарып келгеннен кейін өзінің отбасының ішіндегі отбасына қарау, үйдің шаруашылығы, үйдің ішінің тазалығы, тамақ пісіру мәселесі, балаларға қарауы, балалардың
түрін қарау, әке-шешесін қарасу, бауырларына, туысқандарына қарау да, көп жағдайда осы біздің қазақ қоғамда әйел адамның жауапкершілігі болып қалып жатыр, өкінішке орай. Бұл жерге де әрине де еркек адамның орнын әр әйел адам әрине де жақсы біледі. Ердің орны төрде деп өзіміздің қазақ әйелі айтады. Бірақ сөйте тұрған күнде де отбасындағы жағдайда тең құқылық, теңсіздікті қамтамасыз ету бұл ерлердің де әйелдердің де бір тиісті үлесі болу қажет деп есептейміз. Дұрыс екен. Уақыт таяған екен. Шолпан ханым, толымды жауаптарыңызға рахмет. Құрметті көрермен, сұхбатымыз осымен тәмам. Қазір азғантай ғана жарнама. $400 миллион теңге. Ұлттық киноны қолдауға бөлінген осынша қаражат ұрланған. Алматы қаласының прокуратурасы қазақ фильмді тексеріп осындай былық барын анықтады. Әзірге әлгі қаражатты кімнің, яке кімдердің қылғытып жібергенін ашып айтқан жоқ, тергеу амалдары жүріп жатыр. Қазір өзі киномыздың сау басынан дау кетпейтіндей болып алған. Биыл жазда бір топ режиссер мен продюсерлер ұлттық киноны қолдау орталығының былығын айтып президентке жүгінген еді. Іріктеу конкурстарын әділ өткізбейді, бармақ басты көз қысты әрекеттер бар деп мәлімдеме жасаған. Осыдан кейін әлгі орталық басшылығы ауысты, іріктеу қайта жасалатын болды, сонымен мәселе жабылғандай болды. Бірақ кейін анықталып отыр. Осыған дейін мемлекет қаражатына түсірілген ондаған фильм сол күйі жарыққа шықпаған. Ақша бөлінеді, фильм түсіреді, бірақ көпшілікке көрсетпейді. Ондай фильмдердің бізге қандай қажеті бар деген сұрақ туады. Фильмдердің жанры, олардың мазмұнын айтудың өзі жиіркенішті. Әлде бір актер бейәдеп қылық танытып қойса, түтіп жеуге дайын тұратын аудитория қазір бейпіл сөз айтып, аузына ағит кіріп көк ит шығып жатса да былқ етпейтіндей болып алды. Көпшілікке де керегі осы екен ғой деп продюсер біткен жеңіл желпі дүниелерді бірінен соң бірін тықпалап жатыр. Арзан күлкі, дарақылық, даңғазалық. Ел боламын десең, экраныңды түзет, жасыратыны жоқ, қазір даңғаза дүниелерді көрсетуге құмартып алдық. Көретініміз жоқ, түсіретініміз кіл комедия. Негізі киноиндустрияға аз қаржы бөлінбейді, бірақ ондағы сапаға қарап бұлай айту қиынақ. Негізі кино себетке түзетін миллиондардың қайда кетіп жатқаны да белгісіз. Ұстағанның қолына, істегеннің аузына кеткен теңгелерді кім қайтарады? Ғасырға жуық мерзімді кері шегерсе, қазақ киносының кино әлеміне әупірімдеп қадам басқан кезеңіне тап боламыз. Әлбетте ол кезде кино әлеміне қадам жасау саланың ұшын ұстағандар үшін қиын болды. Қазақ киносы өз жұмысын қазан төңкерісінен кейін бастады. Алғаш рет 1938 жылы Ленфильм киностудиясында түсірілген «Амангелді» фильмі көгілдір экранға жол тартты. Өнердің ішіндегі біз үшін ең маңыздысы кино. Ғасыр уақыт бұрын көтерілген қызыл көсем ұраны әлі күнге дейін өзектілігін жойған жоқ. Керісінше маңызы үдей түсті, түрленді, жанры өзгерді, заман талабына сай жаңалық енгізді. Бірақ қазақ киносының алтын қорына айналған Қыз Жібек, Отырардың күйреуі, Атаманның ақыры сияқты классикалық фильмдерді жұрт сағынған сияқты. Мол қаражат, заманауи компьютерлік графикасыз да бұл туындылар халықтың жүрегінен ойып тұрып орын алған еді. Очень своевременно прозвучали вот эти. Киноиндустрия экономиканың бөлек секторы болып саналғанда ғана бұл саладағы мәселелер өз шешімін таппақ. Кинотеатрлар контенттен ақша табуға тырысады, ал киногерлер ақшаларын қайтарып алуға тырысады. Мұның бәрі нарыққа байланысты. Бізде кинотеатрлардың саны аз, кино көрсетілім бойынша бәсекелестік жоқ. Қазір режиссер атанып кино түсіру сәнге айналған. Олай дейтінім, соңғы кездері әнші де, актер да, кәсіпкер де, тіпті аспаз да саланы бизнеске балап жүр. Қолыңда камераң, қалтаңда ақшаң, ойыңда қандай да бір сценарийің болса, режиссер атану әсте қиындық тудырмайды. Бірақ режиссерлік кәсіптен хабар жоқ жандардың түсірген фильмдері қазақты мазақ етіп, келіндерді масқаралаудан, ойпырмай дегізіп, қазақ жанұясын жұпыны етіп көрсетуден арға бара алмайды дейді мамандар. Мен енді азаматтарды көрермен жинап жүрмін дегенмен ақталады. Мен өзімді айтатын болсам, бәлкім мен сол бірінші көзқарастағы адамдардың қатарында шығармын. Неге? Өткені саған берілген мүмкіндікті, саған берілген функцияны, кез келген азаматқа берілген функцияны тек қана бір пайдалы дүниеге, қоғамды бір ойды ой қуатын,
жақсы әрекетке итермелейтін бір дүние үшін жасау керек. Кино адамға эстетикалық ләззат сыйлайтын көркем туынды. Фильмді тамашалаған көрермен одан тәлім тәрбие алып, ой түю керек. Жыл сайын миллиондаған табыс әкелетін өндірістің елімізде кенжелеп тұрғаны жасырын емес. Мемлекет жыл сайын отандық саланы дамытуға миллиардтар бөледі. Десе де, өзекті де өткір мәселе әлі бар. Комедия көп деген не үшін деп менен шынымен де көп әлеуметтік желіде осын сұрап жатады. Өткен сұраныс соған болып тұр. Менің ойымша, біздің енді елде барлығы шарша, барлығы жұмыс, барлығы бір стрессте жүреді ғой. Киноға не үшін келеді адамдар? Мен жеке басым, мысалы, киноға кезде демалу үшін келем. Бір ауыр, қатты бір ойландыратын киноға келсем, ол өзімде шаршап жүрген адам мүмкін одан да бір ауырлық. Қазақ киносының дамуы тікелей киномен айналысатындардың қолында дейді жұрт. Елде ондай азаматтар аз емес, тек бізде саннан сапаға айналу қиын. Жасыратыны жоқ, кино индустрияға келген көпшілік өнерде емес, қалтаны ойлайды. Ақысын ойламаса да атағын ойлайды. Әлгі атың шықпаса жер өртенің сыйқы бол. Жаңа шешімдер болу керек. Келген адам, концерт залына келген адам тек қана өнерді көріп, эстетикалық ләззат алып, рахаттану керек. Кинорежиссер Рүстем Әбдірашев керісінше қазақ киносының болашағы зор деп сенеді. Мәселен, қазақ хандығы жобасы 50-ге жоқ мемлекетке таралып, бірнеше тілге аударылған. Режиссердің айтуынша, тарихи туындыны дүниеге әкелудің өз қиындығы бар. Бұл күрделі әрі қиын шаруа дейді. Кезінде мысалға Қыжыбектер дүниеге келген кезде біздің ағаларымыз, Асанәлі ағаларымызды тыңдаған кезде сол кісілер айтатын, ол фильмдерде өз уақытысында көп сынға түскен, бірден халық қабылдайған жоқ, бірақ негізгі Бұқара халық жақсы қабылдады деп. Енді 30 жылдың ішінде талай кинолар түсірілді. Енді қадам жасап келе жатқан егеменді киномыздың әрбір қадамына қуанып, қолдау көрсету керек деген ойдамын. Әлемге әйгілі режиссер Тимур Бекмамбетов кино саласында кадр тапшылығы бар дейді. Әңгіменің әлқисасы осында жатқанын айтады. Яғни мамандарда цифрлық дағды жоқ. Мы отбираем. Біз үміткерлерді таңдап 4 ай ішінде стипендия төлейміз және цифрлық әлемде жұмыс істеу үшін қажет компьютерлық бағдарламаларды оқытамыз. Мысалы, актер мультипликациялық фильмдер түсіре алатын керемет аниматор болып шығуы мүмкін. Қазақстанда да ел азаматтарының мәдениет, контент объектілерінің құру жөніндегі ірі жаһандық халықаралық жобаларға қатыса алатындай серіктестер болады деп сенемін. Қазір кино алпауыт күшке айналды. Жақсы фильм мәдениеттің тірегі, арзаны күйреуі. Сондықтан мемлекет басшысының өзі биылғы құрылтайда бұл мәселеге ерекше тоқталды, тапсырма берді. Бірақ мәселенің шешілер түрі жоқ. Осы аптада қазақ фильмнен 400 миллион теңге ұрланды деген ақпарат шықты. Мұның өзі саланы жемқорлық жайпап алғанын аңғартады. Әзірге нақты ақпарат айту қиын, тергеп тексеру жұмысы жүріп жатыр. Аружан Задабек, Мөлдір Жақан, Бағлан Жанғозин, сараптаймыз. Дарақылық туралы айтып қалдық қой. Бұл өзі ұлттық құндылықтарды дәріптеп, дәстүрін жаңғыртып салтына берік болған ұлтқа жат қылық еді. Қазір жиі көрініс табатын болды. Әлемге белгілі өнер адамдары Қазақстанға келіп, концерт қойғыш болып кетті. Атын атамасам да, кімдерді меңзеп тұрғанымды жақсы білесіз. Сахнаны кие санаған елге мұндай адамдарды төрге оздырудың өзі ерсіғылық болуға тиіс еді, бірақ біз одан бетерін жасадық. Іш киімін шешіп, сахнада жүрген әлгілерге лақтырып, сонысын видеоға түсіріп, әлеуметтік желіге жүктеу. Мұндайды қалай атап, қалай сыбау керектігін де білмейміз. Естіген елдің есіне кеу түсін түрде ұғылатын қылықтарды өз елімізде де көре бастадық. Бізде мәдениет қалыптаспай жатқан сынды, бәлкім ұлттық идеология әлсіздеу, әйтпесе шеттің қаңсығын өзімізге таңсық қыламыз ба? Дұрыс сөйлеу, дұрыс киіну, тәртіпті болу, көпшілік жүретін жерде ерсығылық танытпау, осының бәрі мәдениет. Қажет десеңіз, ас ішудің де өз мәдениеті бар. Тәрбие тал бесіктен деп ұғатын елде бұл жазылмайтын заңдылық іспетті болатын, содан ажырап бара жатқанымыз өзекті өртейді. Қателік кімнен? Жазда болған жәрменке кезінде жабайылық танытқанымыз аз еді, енді келіп мына сұмдықты көрсетіп отырмыз. Қазақ қашанда қыз баласын асылдың сынығы, шұғаның қиығы деп, көлденең көк аттының көз сұғынан қорғап, нәзік жандылардың тәрбиесіне ерекше мән берген. Себебі арудың ақтидарында ұлттың ұяты бар. Бүгінгі таңда ғасырлар бойы көздің қарашығындай сақтаған ұлт тәрбиесімен өнегеден ажырап бара жатқанымыз жасырын емес. Бұған күні кеше елордада өткен Эйкынның концертіндегі жағдай дәлел. Нәзік жандылар рэперге гүл шоқтарын емес, іш киімін лақтырып, танымал әншінің назарын аударуға тырысты.
Бұрындылардың бұл әрекеті көптің ызасын келтірді. Мәжіліс депутаты Аманжол Әлтаев ұлттық нормамыз бен ұстанымымызға қайшы келетін шетелдік мәдени өнімдерді таратпау үшін шетел әртістерін таңдауда қатаң талаптар сақталуы керек дейді. Ұйымдастырушылар америкалық рэперге шапан жауып, домбыра сыйға тартты. Депутат ұлттық музыкалық мұрамыздың символы саналатын аспапта жүзікшілік пен әйелдерді қорлауды насихаттайтын әндердің орындаушысына беру ұлттық құндылықтарды табанға таптау дейді. Елімізге гастрольдеп келген шетелдік әншілер мен шоумендерге, аңқау елге арамыза молда болып жүрген арзан қол ақыл саудалағыш түрлі коучерлерге ешқандай талғаусыз есігімізді айқара ашып қойдық. Соның зиянды салдарын қазір тартып жатырмыз. Мәдениет және ақпарат министрлігі шетелден елімізге келетін мәдени өнімдерге гастрольдік сапармен келушілерге қойылатын нақты талаптар жиынтығын әзірлеу тиіс. Бірнеше күн бұрын Алматыда түрлі елдердің жанкүйерлерін жинаған танымал американдық әртіс 50 Cent-тің де концерт өтті. Өнер көрсету барысында әнші өзінің сахналық киімдерін сан мәрте өзгерткен. Хип-хоп әртісі көрермендерді қуантуға шешім қабылдап, ақ қалпағын көпшілікке лақтырған. Кейіннен бас киімді қағып алған көрерменге түрлі бағалы мүлік пен қаражат ұсынылғаны көпшілікті таң қалдырды. Осындай әртіс пен көрермен арасындағы ыстық ықылас пен байланыс, сүйіспеншілік кез келген өнер саласы үшін керемет бағаланады. Бас киім қасыма түсті. Бір ер кісі қолын созған мен кепка маған бұйырды. Сағат сайын қоңырау шалуда. Бас киімге 20 миллион теңге ұсынғандар болды. Келіспедім. Тіпті су жаңа Hyundai көлігімен пәтерге айырбастайық дегендер болды. Сату ойымда жоқ. Мен 50 Cent-тің бас киімі бар Қазақстандағы жалғыз адаммын. Бұл жайт өнер иесінің өзін де таң қалдырды. Бірақ рэпердің концерттен кейінгі айтқан ойы отандастарымыздың ашуын келтірді. Алматы, Қазақстан керемет өтті. Егер Борат фильмі болмаса, менің не айтып тұрғанымды түсінбейтін едіңіздер. Мен әлемге ортақпын. Екі рэпердің концерті қоғам мәдениетінің қай деңгейде екенін көрсетті. Ал этика мен мәдениетті қалай қалыптастырамыз? Ұлты мен елінің болашағына жанашытын әрбір азаматты осы сұрақ мазалайтыны рас. Себебі жастарды тәрбиелеп отырған осы мәдениет. Қазір әлеуметтік желіні ашсақ, мағынасыз әндер мен ессіз трендтер желдей есіп жүр. Бұл жастарымызға азық болмайтыны рас. Байқасақ, елімізде шетелдік рэперлердің тыңдарманы көп, бірақ барлығы дерлік айтылған сөздің мағынасын түсінбейді. Ырғақ әдемі болса болғаны. Салдарынан отандық әндерімізден мән тыңдарманнан талғам кетті. Саны бар, сапасы жоқ өлең көбейді. Жастар сөзін жылдам жаттап алады, қосыла шырқайды. Әншілерге де керек болса, әрбір әніміз хитке айналса деп жеңіл сөзге жазылған ән іздейтін көрінеді. Тіпті ақындарға солай тапсырыс береді. Салмақты, ұйқасы келіскен, ой салар мағыналы дүниелерге сұраныс жоқтың қасы екен. Енді заманның ағысына қарай дейді ғой. Қазіргі жас әншілер хит дейтін сөзге қатты мән береді. Сол хабарласады. Аға бір жеңіл сөзден жазып берсеңіз деп хит болса дейді. Бірақ енді жазып көресің. Бірақ енді ол ән бір аса кетсе бір ғұмырлы болмайды. Үй жақта кесте су. Онда неге бәрі қайтпай? Музыка танушылар да сапасыз әндердің көбейгенін жасырмайды. Өкініштісі, ондай әндерге де, шеттен келетін әншілерге де тыйым салынатын заң жоқ. Сондықтан әр әнші бүгін емес, ертең үшін қызмет еткенін дұрыс дейді. Белгілі бір әндердің немесе сөздердің мағынасына көп үңілу ол менше бұл жерде мақсат болып тұрған жоқ. Егер біз мәні жоғалып бара жатыр деген әндер деп айтатын болсақ, оған меніңше қазіргі кезде жаңағыдай музыканы шығарып жатқан, сөздерді шығарып жатқан адамдарға жауап беруге болмайды. Себебі тыңдарман қауымның өзі бұл таңдауды жасайды. Қазір мағынасыз әндерін жетістік санайтындар көп. Жахангер 9 жылдан бері домбыра шертіп, дәстүрлі жыр терме айтады. Сөзінше қазір өнердің бұл түріне сұраныс жоқ. Тіпті тыңдармандар да аз. Жастарды былай қойғанда ересектер де жеңіл сөзбен мағынасыз әндерді көп тыңдайды. Осылай жалғаса берсе, жыр терме тыңдармандарынан айырылып қала ма деп алаңдаулы. Жыршы әр терме мен жырдың астында философия мен үлкен мән-мағына жатқанын айтады. Оны жаттау өнер иелеріне де қиын. Біз әндерді қазір уақыттағы әндерді эстрадный әндер бар қаншама солар жаттайтын болсақ, мысалы ол әндерді тез-тез сіңеді ғой бойымызға, ал бұл термелерде бұрынғы ата-бабаларымыздың айтқан өсиет өлеңдеріне байланысты бірден алып кете алмайсың дегенмен де шамамен бір беттің өзін мен өзім айтатын болсам, нақты жаттап, нақты әнге түсіруім үшін бір апта кетеді. Жаңа ән шықты деп жабыла жарнамалап тыңдаудың қажеті жоқ.
әрбіріміздің өз талғамымыз жоғары болуы керек. Сонда ғана ессіз әндерге елгетіндер азаяр. Бастысы, мәдениетті әр адам өз қалыптастыратынын ұмытпаған жөн. Сүнде Туралбеков, Бағлан Жанғозин, Сараптаймыз. Аптаны осылай түйіндедік, алдағысын тағы сараптаймыз. Аман болыңыздар.